Жалғастырамыз. Қызылорда облысында ақыл есінде ауытқуы бар ұстаздар мектеп оқушыларына сабақ беріп келген, яғни бірнеше мұғалімнің психикалық диспансерде есепте тұрған белгілі болды. Ең сорақысы, бұрын жеңгетайлықпен айналысқан үшін сотталған азамат та орта мектепте педагог қызметін атқарған. Бұдан бөлек кейбір білім ошағында ұстаздар жалған дипломмен жұмыс істеп келген. Одан бөлек директорлардың заңды белден басып, мұғалімдерді конкурссыз жұмысқа алғаны анықталды. Ал екі мектепте оқушылар информатика пәніне арналған кабинеттегі компьютерлермен құмар ойындар ойнаған. Облыстағы білім беру ұйымдарын тексерген прокурорлар осы секілді бірнеше былықтың бетін ашқан. Мектептердің бірінде бұрын жеңгетайлық үшін қылмыстық жауаптылыққа тартылған қызметке жұмысқа қабылданса, ал кейбір жағдайда бір мектептерде жаңағы психиатрдың да есебінде тұратын мұғалім сабақ жүргізіп келеді. Бұрын адам өлтіру, зорлау және басқа да ауыр қылмыстар үшін қылмыстық өтеген адамдардың білім беру ұйымдарында мынау күзет қызметін көрсетіп жатқаны анықталды. Енді мектептерге тексерулер жалғасып жатыр. Оның нәтижесімен тиісті шешім қабылданатын болады.